Авар айы жамбырлы, бірақ көңілге керемет. Себебі бүгін Конституция күні. Биыл ата заңның қабылданғанына 28 жыл толып отыр. Осыған орай шаһар халқы орталық алаңға жиылды. Мұнда солтүстік қазақстандықтарға арналып арнайы мерекелік концерт ұйымдастырылды. Конституциямыздың 28 жылдығы бұл ата заң. Бәрі бір заңның аясында елдігіміздің, береке бірлігіміздің нығаюына бұл ата заң өте керек құжат. Сондықтан бұл мерекемен шын жүректен құттықтаймын барша қаламыздың тұрғындарын, қонақтарын. Және де осы мерекеден қалыс қалмай біздің мәдениет үйі де өздерінің өнерін қала тұрғындарына, қонақтарына тарту етпекте. Бір жарым екі сағаттың көлемінде әдемі өнерін паш етеді тұрғындарымызға. Бишілеріміз, әншілеріміз, күйшілеріміз көңіл күй сыйлайды. Жылдың дәл осы күнінде республикалық референдумда жаңа ата заң қабылданды. Осы уақыт аралығында Қазақстан біршама жетістіктерге жетті. Елдің экономикасы көтерілді, халықтың әл-ауқаты артты. Уәлиханов ауданының тұрғыны Болат Ескендіров бұның бәрі мызғымас ынтымақтың арқасында екендігін айтты. Тәуелсіздік алғандан бері міне Құдайға шүкір біздің Қазақстанымыз еркін болып үлкен дәрежеге жетті деп ойлаймыз. Неге десеңіз, енді өзіңіз де көріп тұрсыз, міне халықтың арасындағы бізде сонда тәтті татылық, міне осындай керемет мейрамдар болып жатыр. Оған өте ризамыз. Құбылмалы ауа райы мерекелік көңіл күйді бұза алмады. Концерттік бағдарлама жоғары деңгейде ұйымдастырылған. Елдігімізді еселейтін мерекеге арнап көңілді әндер шырқалды. Көзін жауын алатын түрлі костюм киген бишілер де сахна төрінен көрінді. Ал осыған куә болған кеш көрермендері бірін-бірі құттықтап, игі тілектерін білдіріп жатты. Бүгінгі мереке мен шын жүректен құттықтаймын. Бүкіл қазақстандықтарға денсаулық, бақыт тілеймін. Дорогие земляки, мы поздравляем. Барша жерлестерді бүгінгі қуанышты күнмен құттықтаймын. Аспанымыз ашық, өміріміз жарқын да шуақты болсын. Құрметті қазақ елі, құрметті қазақстандықтар, бүгінгі ұлы мереке ата заңымыздың күнімен шын жүректен құттықтаймын. Еліміз тыныш, халқымыз аман болсын. Концерттік бағдарламаны тамашалауға келгендердің арасында Ләззат Жалмұқанова да бар. Нөмір 17-ші ұлттық өркендеу орта мектеп кешенінің директоры мереке күнінде қуанышты жаңалықпен бөлісті. Биылғы бітірген түлектерінің барлығы дерлік еліміздегі жоғары оқу орындарының студенттері атаныпты. Жалпы білім ордасында 130-дан астам мұғалім бар. 2000-ға жуық оқушы білім алады. 17-ші орта мектебінің өте нәтижесі жоғары. Себебі біздің түлектеріміз, 11 түлектеріміз 100% жоғары оқуға біздің елімізге түсіп отыр. Ол бізге өте қуанышты. Қуанышты болады. Балапандарымыз солай жоғарыдан көріне берсін тілектеріміз. Себебі біздің болашағымыз біздің балаларымыз. Жуырда армян бөлімінің жетекшісі Арменияға барып оқып келді, сертификатын алып отыр. Соның ішінде біздің елімізге Армения алғыс білдіріп отыр. Соның бәрі өз немен айтқанда өте ризамыз, ризашымызды олар бізге білдіріп жатыр, біз оларға білдіріп жатырмыз. Біздің мектебімізде 22-ден артық әр түрлі өкілдері оқып жатыр. Ата заң 9 тараудан 98 баптан тұрады. Айта кетейік, Қазақстанның конституциясы әлемдегі ең жас конституциялардың бірі болып саналады. Сондықтан өңір халқы елдің одан әрі өркендеуін, бұдан да көп жетістіктерге жетуін тілеп тарқасты. Аснури Абдулла, Вадим Ударисов, МТРК.